Хабарымызды жалғастырамыз. Президенттікке үміткер Қасым Жомарт Тоқаевтың штаб мүшелері Қостанайдағы өрттен жапа шеккендермен кездесті. Жергілікті жұртшылықтың жағдайын білу үшін арнайы Әулиекөлге барды. Қазір зардап шеккендерге арналып 2 ай ішінде Бірлік шағын ауданы бой көтерген. Баспанасынан айырылған 91 отбасы күн суымай тұрып жаңа үйге кірді. Бұдан бөлек жақтастар жұмыспен қамту және жұмысшылардың құқығын қорғау мәселелерін өңірдегі ірі кәсіпорындардың еңбек ұжымдарымен кездесу барысында талқылады.